Достар, мен қазір маңызды бір зат жайлы айтатын боламын. Сол бір затты жақсылап түсініп алыңыздар осы видеода. Егер осы нәрсені дұрыс түсінбейтін болсаңыздар, осы нәрсемен істемейтін болсаңыздар, онда сіздер TikTok'та атақты бола алмайсыздар, жинап қойған подписчиктарыңыздың барлығынан аккаунттарынан айырыласыз. Ал ендеше кеттік. Ол не нәрсе? Қазір айтамын. Менің есімім Асқар, сіздермен бірге бұл канал Садыров арнасы. Арнаға жазыла отырыңыздар. Өте пайдалы контент, өте маңызды. Басқалардан қарағанда бүгін сіз осы видеоны жақсылап қарайтын болсаңыз, дамуыңыз немесе дамымауыңыз белгілі болады. Ол не нәрсе? Ол не нәрсе? Бір нәрсені айтайын деп отырмын, бір затты жақсылап түсініңіздер. Безопасность, яғни қауіпсіздік. Сосын сіздерде сұрақ тууы мүмкін. Қалай? Ол жерде де қауіпсіздік бар ма? TikTok'та да разве қауіпсіздік бар ма? Қалай болады екен ол жағы деген сияқты сұрақтар тууы мүмкін, дұрыс па? Егер сіздер авторский право деген нәрсені жақсылап түсінбесеңіздер, менің айтқым келіп отқан бір нәрсе дегенім ол авторлық құқық, авторский право. Әр нәрсенің правиласы бар, любой заттың правиласы бар. Бұл YouTube'та, TikTok'та болсын, жалпы айтқан кезде әр нәрсенің контентте жалпы авторский право деген нәрсе бар. Соны мен бүгін айтайын деп отырмын. Ол сіздерге өте маңызды. Осыны жақсылап түсінбейтін болсаңыздар, мейлі сіздер 100 000 подписчик жинасаңыздар, одан әп-сәтте арылып қалуларыңыз мүмкін. Мысалы, бүгін маған бір жігіт хабарласады Инстаграмға. Ассалаумағалейкум Асеке, өтініш, пожалуйста, жалпыңды алып тасташы қайтадан. Мен деген 73 000 подписчигімнен айырылайын деп отырмын. Пожалуйста, сен жалып беріпсің ғой. Өтініш, мен соншама енді бастап жатыр едім. 73 000 подписчик жинаған екен. Өтініш алып тасташы дейді, жалынып жатыр да. Мен айтым, сен кімсің дейді. Неге дейді, не айтып тұрсың дедім. Өтініш жалып беріп тұр ғой деп видеосын жібереді. 73 000 подписчигі бар. Мен оны білем. Мен оған кеше түнде жалып берген болатынмын. Ол адам әркімнің видеосын алып, білгенін істеп, Инстаграмнан, TikTok'та барлық видеолар жинап алып, монтаждап өздігінен адамдардың түсірген видеосын алып, желіге, яғни YouTube'қа салып, ақша шығарып жүр екен. Сосын ол айтты, мен осындай ақша шығардым өткен айда. Мен айттым, енді маған не дейсің дедім енді. 3 каналдан оған мен жалып берген болатынмын. 3 каналдан, 3 канал. Білесіздер ме? 3 каналдан берген. Сосын ол маған ренжіп жатыр. Өзіміз ғой, қазақпыз ғой. Мен айттым, сен біреуден видео ұрлаған кезде қазақ екеніңді ұмыттың ба дедім да. Так что сосын маған қазақпыз ғой, тағы не, мұсылманбыз ғой, өзіміз ғой. Қалай өзің болады сенің? Жоқ, қазақ болса не болыпты қазір кезде? Мұсылман болса не болыпты? Біреудің затын ала беру керек па, ұрлай беру керек па? Қазақшылықта, мұсылманшылықта сондай нәрсе бар ма әлде? Сөйтіп мен кеше түнде оған жалып берген болатынмын. Қоймады да. Мен қайта осыдан бір ай бұрын оған бір жалып беріп қойғам. Тыныш отыр деген ескертумен. Тыныш отыр, болды, ұрлай берме, ала берме, басқа затты ал, или өзің түсір видеоны деп бір жалып бергенмін. Қойшы деп. Қоймайды. Кеше тағы алғаннан кейін, 1,5 ай, 1 айда өткеннен кейін, екінші, үшінші жалыпты бердім да, енді 6 август күні 2023 жылы каналы жабылайын деп жатыр. Ол маған не болады? Оны кім істей алады? Мен ғана істей аламын. Обжаловать ете аламын қайтадан. Бұл не үшін айтып отырмын мен? Срочно видеоға шығып отқаным да сол сіздерге. Сіздер қалай көтерілудің, қалай дамудың жолын ойлап бермей, ол да маңызды, ең қатты маңызды бар. Қолында тұрған нәрседен айырылып қалу мүмкінсіз. Ол не нәрсе? Авторский право, безопасность, қауіпсіздікті жақсылап білу керексіздер. Авторский право деген не екенін білесіздер? Баспа құқығы деп айтады. Яғни авторский право не кіреді? Музыка кіреді, видео кіреді, звуктар да кіреді, даже біреудің даже значоктары да кіреді, обложкасы. Мысалы мен видеомды, обложкамды ұрлап алса, мен оған жалып бере аламын. Даже осы үшін ескерту алып қалады. Ескерту болғанмен сол туралы айтатын, 90 күнде 3 ескерту алатын болсаңыздар, 3 ескерту, страйк алатын болсаңыздар, адам каналы жабылып қалады. Мейлі миллион подписчик болса да, 100 000 подписчик болса да. Мейлі сіз айына одан 500 000 теңге тауып отырсыз. Қызық емес. Саған ешкімді ұрлауға болмайды. YouTube'тың бір жақсы жері сондай болып тұр. TikTok'та да сондай бар. Бірақ TikTok'та әзірше дамытып жатыр, енді сертификат сұрайды оларда хозяиннан мысалы. Бірақ ол видеоны удалить етуге болады негізі. Бірақ ол кішкене қиындау. Мен бүгінгі YouTube'тан толығырақ айтып отқаным да сол. Білесіздер ме? Так что абайлаңыздар. Қалай жинаған заттарыңызды, қалай көтерілген заттарыңызды бір сәтте жоғалтып алуларыңыз мүмкін. Мысалы, дұрыс па? Сондай оқиға болып жатыр. 73 800 подписчик жинап болған екен.
ой, оңға солға налево направо видеоның барлығын салып туда суда анау мынау жан жақты нәрсе көріп отырсыңдар да. Енді мен айтып отқан нәрсем, ойланып көріңіздер да. Еңбек етесіздер, қимылдайсыздар, нәтижесінде бір-екі күннен кейін сіздің майндсетіңіз өшіп қалады, немесе там бұл майндсет өшкен нормально болып қалады. Негізі нормально емес, ол да қиын. Бірақ сіздер не істейсіздер? Не болады сонымен? Не жағдай болады? Сонда каналдан айырыласыздар. Жоқ канал, сенде бар 100 000 подписчикке жеткіздің, сен 4-5 жыл бойы жұмыс жасап. Ал бір сәтте жоқ. Енді не істейміз? Енді видео ұрламаймыз, болды. Біреудің видеосын алмаймыз. Осы мен сияқты түсіріңдер. Еңбектеніңіздер. YouTube кімді жақсы көреді? Видео жасайтын адамды жақсы көреді. Өзі жасайтын адам жақсы көреді. Қызықты қылып жасайтын адам жақсы көреді. Біреулер көшеде қаңғып жүріп видео түсіреді, бейшаралар. Ал екіншілер үйде жатып алып, роднойлар рахмет, красавчик, телефонмен, мына жақтан алып, мына жақтан скачек. Ондай болмайды. Ондай ақымақшылық, адамдарды ақымақ қылғың келеді. Жоқ, ондай болмайды. YouTube ақымақ емес. Көрермендер ақымақ емес. Менің алып отқан видеомды біреулер салғаннан кейін мен не істеймін? Мен сосын айттым, бауырым, сен не істеп жүрсің дедім. Барып өзің түсіріп көрсе видеоны дедім. Нең бар дедім? Или умнисың бар? Жоқ, енді менен алып жатыр ғой, сенен алып жатыр ғой, андай қылып жатыр. Мен сен дегенді қой дедім. Сен менен видео алдың ба? Мен саған бір ай бұрын ескерттім ба? Ескерттім. Онда неге сол кезде маған шықпадың? Ескерту келгеннен кейін, тығырыққа тірелгеннен кейін келіп тұрсың дедім. Неге бір ай бұрын келмедің десем айтады, енді бір ай тағы да келмей ма жалып деп ойладым дейді. Бір рет жалып жіберген адам мен 2-3 рет қоятын шығар дедім, жарайды, өтіп кетсін уақыты. Маған рахмет айту керек та, мен сразу тарс етіп бере салмағаныма ше. Бір уақытта бір ай бердім. Түсінетін шығар, енді ютубер жігіт қой, 73 000 подписчик жинаған екен. Түсінетін шығар мән жайды десем, жоқ, хабар, жарайды. Қоймағасын. Мен потому что неге қызғанып отыр деп ойлайсыздар? Неге? Потому что сендегі видеоңды алып басқа біреу салатын болса, сенің просмотрың азаяды деген сөз. Ақша аз түседі, сен еңбектеніп видео түсіресің. Нәтижесінде 20-30 мың просмотр жинайды, сенен ұрлап алған адамның подписчигі көп болады, немесе там жақсы просмотр болып кетеді, ол 100 000 просмотр жинайды. Сенің видеоң ғой ол, сенің затың ғой, сенің мына затты ұрлап алып, басқа біреу базарда сатып отырса саған ұнай ма? Айтпайсың ғой, қызғанып отырмын ба, сата берсін. Не қыламын мен? Басқа көп болған бізде. Біздер умныймыз ғой. Әрбірден кейін сен де видео түсіргің келмей қалады. Осыны YouTube ойлап, авторский права беріп қойған. YouTube'пен ойнамаңыздар. YouTube'пен ойнайтын зат емес. Білмей қалады, көрмей қалады, кім біліп жатыр. Жоқ, барлық нәрсе қолда уыста ұстап отыр YouTube. Теріс жағынан шықсаңыздар, майндсетсаңыздар қиып тастайды, тағы да теріс жағынан салсаңыздар, вообще жоқ болып жүреді каналдарыңыз. Менің бір видеом сондай бір көшеде бір өліп қалған итті бір сүйреп бара жатқан, мойнынан асып алып өліп қалған ит, енді қалай салонына кіргізсін? Осыдан 1,5 жыл болған оқиға ол. Бір видеоны салам мен, бір джип иті өліп қалған екен, дәу иті. Мойнындағы шынжырмен қосып, артына байлап, сүйреп, барып көміп тастақсы келген, салонға сала алмайды ғой өліп жатқан итті. Не істесін енді, қайтсын? Соны біреулер видеоға түсіріп алып, не істеді? Маған жібереді, андай-мындай, в общем, мен аламда, мен миы жоқ, ешнәрсе түсінбейтін адам салып тастаған бол мен. Нәтижесінде не істеді маған YouTube келіп, жестокий обращение деп, кәдімгі айуандармен жестокий обращение жайлы жалпы да берді де, сосын демал деді, енді қайтып майндсетсаңды өшірем деді, өшіріп тастады дейді. 1 жылдан кейін қосты майндсетсаң, білесіздер ма содан кейін? 1 жылдан кейін. Ал енді осыдан кейін ойланыңыздар. 1 жылдан кейін енді қазіргі уақытта 4 айға, қазір бұрын 1 айда ғана обратно майндсетса жіберетін еді ғой. Сосын долгий нелерге тастады. Бір кішкентай баланың, тағы да бір жалып алғаным бар, кішкентай баланың басына бүйтіп ұратын садикте, видеода. Біреудің баласын ұртты деген видео шығарған біреу, садикте басынан деп ұрады да, кішкентай балаларға андай қарым-қатынас, ауыр қарым-қатынас деген жаңа жестокий обращение. Сонда мен тағы да ұсталдым. Сосын YouTube маған айтты, жазып жіберді. Көп ойнай берме, енді осындайға түсетін болсаң 100 000, 100 000 қосып қойшым. Аккаунтымды құртып жіберем деді. Ол аккаунтқа AdSense келіп тұр. Білесіңдер? AdSense, пин-код, барлығы келіп қойған. Сосын мен стоп дедім, кінәлі менен. Талай балдарда мен жалып алдым, сол балдар сияқты. Мен де жалып алдым. Аға, көке, ойбай, ақшаңды қойып берейін, кешірші, білмей қалдым, андай қалдым, мындай қалдым деп жалынғам. Не істеді? Кешірген жоқ. Кетті аккаунттан. Сондайдан үйрендім міне. Мен сіздерге айтып отқан нәрсе, бүгінгі бұл өте маңызды тақырып, қалай жетесіздер? Бүгінгі мен даму жайлы айтатын едім күнде. Бүгінгі айтып отқан темам абайлау керек.
байлау керек. Бұл сіздерге Инстаграм емес, жатып алып ананың видеосын салып, мынаның видеосын салып. Жоқ. Инстаграм сол үшін ақша төлей алмай жатыр. Біліп отқан шығарсыздар, Инстаграм адамдарға не үшін ақша төлей алмай жатыр? Ақшасы жоқтықтан төлей алмай жатыр деп ойлайсыздар ма? Жоқ. Авторский право оларда қиын вообще. Біреудің видеосын алып сала берсең болады. TikTok та сондай. Ойламай-ақ қойыңыздар, TikTok пен Инстаграмның ақшасы жоқ бізге беретін деп. Ақшасы бар. Пәленбай миллион ақша долларлап тауып отыр күніге, миллиардтап. Ақша бере алады, бірақ не істейді? Авторский правоны дұрыс жасай алмайды олар. Сол үшін ақша төлей алмайды. Ақша төлейтін болса, онда мен біреудің көшедегі біреудің видеосын салып, Инстаграм, TikTok-ыма салып, монетизациям бас жеріп ақшалы отырсам, қандай рахат үйде отырам, басқалар түсірсін. Басқалар лохтар видео түсіріп отырсам, мен үйде жатып алып, телефонмен қосам, кондердің астында күніңіз, олар күннің ыстығында жетім, кондердің астында жатып, братчикілер, давай жіберіп қойыңдар видеоларын, тауып аламын өзім Инстаграм, TikTok-тан, YouTube-қа салам деген сияқты. Сөйтіп байып, мысалы, да? Сөйтіп атқан ғой, оны. Балдар ашуланады, жігіттер, анау кім салып атқан қайта-қайта. Біздер өліп талып видео түсіреміз. Мына тірлігі не енді деп. Маған айтады, Асеке, бір нәрсе қылшы, пожалуйста. Болды. 3 жерден, 3 каналдан. Үшеуі де ол, айтайын бар ғой, анау-мынау балдар емес, шын айтайын. Анау-мынау балдар емес. Үшеуі де анау-мынау балдар емес. Біреу 100 мыңнан асып кеткен, 300 мыңнан асып кеткен подписчик біреу. Ойнап жүрген ешкім жоқ, серьезный жігіттер бәрі. Не болды соңында? Канал жоқ енді міне. Үйтіп берейінші, мынаны алып берейінші, ананы алып берейінші. Болды жігіттер дедім мен. Болды. Бірақ енді қайтып, ұрлап, бір бәлені қылып, ондай болмайды. Айттым осылай. Жарайды. Сосын жаңағыдай қазақпыз ғой деген нәрсе бизнесте жүрмейді. Қазақпыз ғой, мұсылманбыз ғой. Немене сонда қазақ не басқа ұлт болса сонда несправедливо жасайсың ба? Мұсылманбыз ғой. Даже мұсылман болмаса да сен сол ақысын жемеу керексің сен біреудің. Мұсылман бизнеске қатысы жоқ ол екеуінің. Просто бизнес, жұмыс, движение болды. Туған ағаң келсе де, інің келсе де, или там роднойың келсе де, өзінің құқысы бар барлығының. Барлығы еңбек етеді, барлығы жұмыс жасайды. Вот сондай нәрсе. Сол үшін де менің айтқым келіп отқан нәрсе бүгін маңызды тақырып. Ойланыңыздар, жақсылап ойланыңыздар. Өтіп кетті мына жақта. Маңызды тақырып, ойланыңыздар, жақсылап жұмыс жасаңыздар, еңбек етіңіздер, оқыңыздар. Оқу білген дейсің ғой, таниды дейсің, иә? Сөйтіп біле бересіздер, алдыға жылжи бересіздер. Сұрақтарыңыз болса жазыңыздар. Айтпақшы мен курс сатып жатырмын. Нормальный бағада, қолжетерлік, барлық нәрсе айтылған сол жерде. Курста хабарлассаңыздар болады. Мына видеоны қарасаңыздар, курсқа алам деген адамдар болса, звондаңыздар, WhatsApp-қа жазыңыздар 708-173-47-89, 708-173-47-89 экранда тұрады номер. Сол номерге хабарласып, курс жайында білсеңіздер де болады. Және де жақсылап үйренсеңіздер болады. Мына видео шыққан видеоға көріңіздер, өте пайдалы. Сіздермен бірге болған Асқар, арнаға жазылып, лайк басыңыздар. Анау-мынау видеоны ұрлап, масқара болып жүрмеңіздер. Сау болыңыздар.